Tutas Atırauda kalın tütünge tunşıktırgan kamıs talkaptağı örtü söndürü äle mümkün bolmay jatır. Kızıl jalında ауздықтауға тіпті Маңғыстаудан түкшақ тартылатын болды. Қаланы жайлаған қою қара түтін таңнан бері жұрттың жүріп тұруында, тыныс алуында әбден қиындатып жіберді. Жағымсыз иіс қолқаны қауіп көзді аштырар емес. Ал экологтар әдеттегідей міз бақпай отыр. Есік терезесін қымтап, аузы мұрнын тұмшалаған жұртпен бірге атыраулық әріптесім Қымбат Дайыр қызы да тынысының тарылғанын айтады. Мына түтінді қараңыздар. Машиналар бір-бірін көрмейді. Ақжайық резерват аумағындағы қамыс кеше таңертеңнен бастап өртенген төтеншеліктер қолда бар техниканы жұмылдырса да қызыл жалынды толық сөндіру әлі мүмкін болмай жатыр. Тілсіз жау 89 гектар жерді шарпыған, қазір 7 гектары әлі өртеніп жатыр. Жергілікті жұрт ыстан әбден мезі болғандарын айтады. Халықтың өмірі қысқарып жатыр. Ауру бәрі. Кенің неше түрлі жаман аурулар болып жатыр. Соның бәрі осы біздің Атыраудан шығып жатыр. Бүкіл ауаны улап жатыр, қаланы улап жатыр. Түтін сол түтіні вообще жаман болды. Бүкіл үстімізде, денемізде, киімде бәріне сіңіп кетті мынау иіс деген үйдің ішінен де шығады даже. Масқара ғой мынау деген. Адамның бәрін үндемейтін неме өлтіріп жатыр ғой мыналар дейтін үкімет деген. Жұмыс істеу керек бәрі де үкіметтің. Шапкентте жұмыс істеу керек, қалсында алардың бәрі жұмыс істеу керек. Төтінші жағдайлар департаментінің балансында өртті сөндіруге қажетті техника жеткіліксіз, үнемі Ресейден алынатын керек жарақ көрші елдегі саяси ахуалға байланысты былтыр жеткізілмей қалыпты. Қаз авиа құтқару тікұшағын қолдану қып-қызыл шығын. Жауаптылар әкімдікке аса қажет техниканың тізімін берген, әзірге күтуден басқа амал жоқ дейді. Сулы батпақты жерлерде жүретін жаңа тайыз суда жүретін техникаларды барлығын сұрап отырмыз қазір біз. Қазіргі уақытта ол мәселелер енді неден комитетте қаралып жатыр. Ол облыстық әкімге де жазылды. Жығылған үстіне жұдырық деп дәл бүгін облыстағы екі алпауыт компанияның қондырғылары да істен шыққан. Полипропилен мен мұнай газ зауытының моржасынан будақтаған түтін желі қолданушыларын дүрліктірді. Бірақ тиісті департаменттегілер бәрі қалыпты деуден басқа мардымды жауап айтпайды. Айта кетейік, экологиялық ахуалға байланысты білім ордаларындағы оқушылар мен студенттер қашықтан оқуға ауыстырылды. Қымбат Дайырқызы, Әзілхан Уахитов, Атамекен Бизнес, Атырау.